Шығыс Қазақстан өңірінде тәуелсіздік алған жылдары кәсібін бастап, бүгінде қажырлы еңбек, тындырымды тірлігінің арқасында толағай табысқа жеткен шаруа көп. Табанақы, маңдай терімен төскейін малға толтырған азаматтың бірі Зайсан ауданының тұрғыны Жеңісбек Кәрібаев. Берік Көшербай жалғастырсын. Жеңісбек Кәрібаев мал шаруашылығымен сауда-саттық саласын бес саусағындай білет. Жасы 70-тен асса да шаруаға мығым, есепке жүйрік, қимылы ширақ. Экономика, қаржы, аграрлық саладағы жаңалықтардың бәрінен хабардар. Бүгінде шаруа қожалығында 5000-ға жуық асыл тұқымды байыс қойы бар. Еңбек қоржан, туған жерімде еңбек ету мен үшін үлкен бақыт дейді. Басқа жерден керемет бір жаңалық бар, керемет бір табыс бар деп іздеген адам қателесіп, талай адам осы Зайсан өңіріне қайтадан келіп жатыр. Үлкені де, жасы да, табиғаты бай. Міне Қарецтің жағасында тұрмыз міне. Қойдан бөлек Жеңісбек Кәрібаев жабы тұқымды жылқы және ірі қара малда бағып отыр. Сонымен қатар ұзақ жылдар мектепте ұстаздық етіп, кейін отбасылық бизнеске ден қойған Сәбира Кәрібаева да, отағасы да қайырымдылық жасауға бейіл. Әсіресе оқу жағына, білім жағына көбірек көмегіміз аямаймыз. Жетілуіне солардың үлкені. Бұл енді қайырымдылық қашанда адамдарға ең керекті нәрсе ғой, ең керекті. Қайырымды болсаң ғана сен халықпен бірге дейсің деп ойлаймыз біз. Сол халықпен бірге болуды негізі мақсат еттікті, осындай шараларды қолға алып жатырмыз енді. Іскер азамат қарамағындағы еңбеккерлердің бәрінің жағдайын жақсартудан жалыққан емес. Қазір төңірегінде 40-қа тарта адам жұмыс істеп, нәпақасын айырып жүр. Жекен ағай мен Сәбира апайдың жақсылықтары өте көп, сондай мейірімді, сондай жүректері кең, әр адамға көмектескісі келіп, жағдайыңды сұрап, кеңес беріп, ақыл айтып, осы өмірімнің жартысы осы жерде өткен сияқты, осы кісілермен еңбек етіп. Адал еңбегімен кәсібін өрге домалатып отырған отбасы 5 баланы өсіріп жеткізді. Ата-ана жолымен олар да мал шаруашылығымен сауда саласында жемісті еңбек етіп жүр. Себебі әке мен ана оларды жастайынан еңбекке баулып, кісіліктен кішілікті, іріліктен ізгілікті жоғары қоюды үйреткен. Шығыс Қазақстаннан Берік Көшербай, Нұржан Қалекенов, Қазақстан ұлттық телеарнасы.